Қарағандыда өнер барлығын біріктіреді атты арт-челлендж жалғасуда. Кезекті бейнелеу өнері студиясы өз жұмыстарын әлемдегі бейбітшілік тақырыбына арнаған. Бұл жолғы шарада 100-ге жуық бала өнерін таныстырды. Бүгін Қарағанды бейнелеу өнері мұражайында өнер барлығын біріктіреді арт-манифест челленджі өтті. Экспозиция қиын қыстау кезеңде татулық пен бейбітшілікті сақтап қалудың маңызын ұғындырмақ. Челленджді Натварим студиясының шәкірттері жалғастырды. Балалар кескіндеме, графика сынды жүздеген жұмыстарын дайындаған. Бүгін біздің бүлдіршіндеріміз эстафетаны қабылдады. Біздің қосымша білім ұйымы, суретшілер, өнер адамдар ретіндегі міндетіміз шәкірттеріміздің көңілін шығармашылыққа аударту, білім мен дамуға бағыттау. Арт-челленджіндегі қатысушылардың деңгейі әрқилы. Авторлардың бірі тәжірибелі болса, кейбіреуі қылғаламды қолына алғаш алуда. Суретшілер 8 бен 12 жас аралығын қамтыған. Жалпы алғанда іс-шараға 90-нан астам бала атсалысты. Диляра Сейілханова суретшілік өнерін бірнеше жылдан бері дамытуда. Ол кілең дарындылар жиналған шараға арнап, ұлттық киім киген Қытай қызын бейнелеген. Жас қылқалам шеберін қолдауға оның анасы да келді. Маған бүгінгі челлендж өте ұнады. Барлығы тамаша өтуде. Адамдардың барлығы жиналып келді. Балаларының қызықтарын көруге. Біздің Сейілханова Диляраныңыз суретін салып, өзі бірнеше жылдан бері қатысады. Алдағы уақытта аталмыш арт-челленджде кез келген қазақстандық шығармашылық студия мен ұжым өз туындыларын танытуға мүмкіндік алмақ. Ұйымдастырушылар келесі кезекті Қарағандының Beautiful Art көркем мектебіне берді. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-арна.